Хабарымызды қар жаңалықтарымен жалғастырамыз. Атырау қаласының бизнесмендері өңірлік атамекен кәсіпкерлер палатасына газ тасымалдаушыларға қатысты шағым түсірді. Жергілікті кәсіп иелерін табиғи газға алдын ала толықтай төлем жасау жайы және жаз уақытындағы газ қазандықтарын ретке келтіру мәселесі алаңдатады. Бұл жылда қайталанатын үрдіс, проблема шешілмеген күй қалуда. Ал уақыт өткен сайын кәсіпкерлер тарапынан шағым көбеюде. Негізгі монополист алдын ала төлемді заңды тұлғалардан алуы тиіс. Себебі табиғи газ доллармен Шевройлдан алынады. Ал кәсіпкерлер көрсетілмеген қызмет үшін төлем жасауға қарсы. Есептеуден бас тартқан үшін монополист газ беруді тоқтатуға мәжбүр. Ұлсатсыз, ескертусіз кесіп кетіпті. Сол кесіп жұмысын тоқтап тұр. Ушерп бар. Біз бәрі газге қазір тәуелді болып қалдық қой. Сосын осында атамекен палатасына шағымдандым. Сосын жігіттердің көмегімен қосқыздық.